саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы заманауи мәліметтер қоры жұмысының бағдарламалық жасақтамасы бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар бірінші мәліметтер қорын құру және олармен жұмысты ұйымдастыру екінші қолданушы интерфейсі үшінші бағдарламалық жабдық түрлері реляциялық мәліметтер қорымен жұмыс жасау кезінде шартты түрде екі негізгі тапсырма орындалуы қажет оның біріншісі мәліметтер қорын құрудан және жүргізуден тұратын шын мәніндегі мәліметтер қорымен жұмыс яғни бұл жерде шын мәніндегі жұмыс деп отырғанымыз мысалы кесте құрылымдарын анықтау кестеге жазба қосу жазбаларды жою жаңарту қажетті жазбаларды іріктеп алу сияқты жұмыстар екінші бұл мәліметтер қорымен жұмыс жасау үшін қолданушы интерфейсін жасақтаудан тұратын қолданушының қосымшаларын құру Осында екі негізгі жұмыс атқарылуы тиіс бұл көрсетілген тапсырмаларды шешу үшін заманауи мәліметтер қорын басқару жүйелері өзінің құрамында келесі бағдарламалық құралдарды қамтиды бірінші процедуралық қадамдық бағдарламалау тілдері екінші визуалды бағдарламалау құралдары ә, мысалы графикалық интерфейс жоба диспетчері шебер ә, тағы басқалар үшінші объектілі бағытталған қосымшаларды құру құралдары бұлардан басқа да көптеген мәліметтер қорын басқару жүйелері қолданушы бағдарламаларын жасақтау кезінде басқа бағдарламалау тілдерін қолдануы мүмкін немесе Ә, арнайы кітапханаларды қолдануы мүмкін яғни әртүрлі тиктегі кітапханаларды қолдануға да рұқсат етіледі мысал ретінде қарастыратын болсақ ә, аксесс мәліметтер қорын басқару жүйесімен жұмыс жасаған кезде біздер аксес шеберін арнайы шеберлерді қолдана аламыз сонымен қатар ә, Visual Basic бағдарламалау тілінде қолдануға болады ал клиент серверлік жүйелермен жұмыс жасаған кезде жағдай әлдеқайда күрделірек яғни бұл жерде жұмысқа екі типті компьютер қатысады сервер және клиент демек клиенттік және серверлік бағдарламалық жасақта деп екіге бөлінеді серверлік бағдарламалық жасақтама мәліметтер қорын құруды және жүргізуді қолдайтын сонымен бірге мәліметтер қорына клиенттерден келіп түсетін қолданушы сұраныстарын жүзеге асыруды қолдайтын бағдарламалау тілдерінен тұрады ал қолданушы қосымшалары клиент компьютерде құрылады және жұмыс жасайды осы компьютерлерде мәліметтер қорына сұранысты құрастыру құралдарымен қатар интерфейсті жасақтау құралдары да болуы керек осыған байланысты клиент серверлік мәліметтер қорын басқару жүйелерінде бағдарламалық жасақтаманы екі бөлікке бөліп қарастырамыз біріншісі клиент бағдарламалық жасақтамасы және сервер бағдарламалық жасақтамасы клиент бағдарламалық жасақтамаларында нақты мәліметтер қорын басқару жүйелері қолданушы бағдарламаларын жасақтау кезінде басқа бағдарламалау тілдері арнайы кітапханалар басқа бағдарламалау жүйелері қолданылуы мүмкін екенін ескеру қажет мысал ретінде келесі кестені қарастырамыз бұл жерде microsoft sql сервер мәліметтер қорын басқару жүйесінде клиент серверлік өзара әрекеттестіруді ұйымдастыру үшін бағдарламалық жасақтаманы қолданудың мүмкін нұсқалары ұсынылады мына жерде кесте берілген бұл жерде серверлік бөліктегі қолданылатын құралдар және клиенттік қосымшаларды жасақтау құралдары серверлік бөлікте бұл SQL сервер қызметтері ал клиенттік бөлікте SQL сервер клиентінің бағдарламалық жасақтамасы ms Access, ms microsoft visual basic microsoft visual Studio, microsoft visual fox pro Java, Borland Delphi, C++ тағы басқа сонымен қатар функция кітапханалары сонда көріп отырғандарыңыздай бұл жерде клиенттік қосымшаларды жасақтау үшін ә, осы бағдарламалардың барлығында қолдану ә, бір мезгілде емес әр қайсын, мысалға қолдану мүмкіншілігі бар осы көрсетілген бағдарламалық жабдықтардың барлығы да SQL сервер қызметтерін қолдайды мәліметтер қорын қолданбалы бағдарламалық қамтамасыз етуде деп отырғанымыз бұл нақты мәселелерді шешу үшін пайдаланушылардың өздері құрастыратын бағдарламалар мен жүйелерді қолдану мысалы қазіргі уақыттағы бағдарламалаудың алгоритмдік тілдері бұлар деlфи C, visual basic c sharp және тағы басқа SQL тілін пайдалана отырып ә, мәліметтер қорына қол жеткізетін бағдарламалау құралдары бар сонымен қатар көптеген мәліметтер қорын басқару жүйелерінде жүйе ішіне орнатылған бағдарламалау тілдері бар мысалы dbs форматындағы мәліметтер қорын бағдарламалауға арналған арнайы клиппер ал алгоритмдік тілі бар қосымшаларды жасау үшін мәліметтер қорын басқару жүйесінің бағдарламалық интерфейсі болу керек оның негізін сәйкес бағдарламалау тілінің функциялары және процедуралары құрайды қолданыстағы мәліметтер қорын басқару жүйелерін қосымшаларды жасаудың келесі технологияларына қолдау жасайды үшке бөлінеді бұлар біріншісі бағдарламаларды қолмен кодтау мысал ретінде клиппер фокс про парадоксты айтуға болады екінші генераторлардың көмегімен қосымшалардың мәтіндерін құрастыру бұл fox, мысалы fox proдағы fox ap парадокстағы personal programmer тағы басқа үшіншісі визуалды бағдарламалау әдістерімен дайын қосымшаны автоматты түрде генерациялау мысалы Delphi, Access, Paradox for windows тағы басқа қолмен кодтау кезінде бағдарламалаушылар қосымшалар бағдарламаларының мәтінін қолмен тереді сосын олардың жұмысын жүргізіп әрі қарай баптау жұмыстарын жүргізеді ал генераторларды пайдалану қосымшалар жасауды жеңілдетеді себебі бұл жағдайда бағдарламалық кодты қолмен термей алуға болады қосымшалардың генераторлары қосымшалардың негізгі элементтерін яғни мәзір мысалға экрандық форма сұраныстар тағы басқаларды жасауды жеңілдетеді бірақ та үм, көп жағдайда қолмен кодтауды жоққа шығара алмайды яғни қандай да бір бөлігін бәрібір қолмен кодтауға тура келеді ал үшінші қосымшаларды визуалды бағдарламалау құралдары қосымшалардың генераторларын қолдану идеясының дамуы болып табылады яғни дами келе осындай визуалды бағдарламалау құралдарына келдік бұл ретте қосымша ыңғайлы біріктірілген ортаның көмегімен дайын түрдегі блоктардан құралады қажет болған жағдайда бағдарлама жасаушы қосымшаға өзінің кодын оңай енгізе алады біріктірілген орта әдетте қосымшаларды құрастыру баптау мен өзгертудің күшті құралдарын ұсынады визуалды бағдарламалау құралдарын пайдалану қысқа мерзімнің ішінде алғашқа көрсетілген екі әдіспен алынған қосымшалардан сенімдірек тартымды және тиімді қосымшаларды құрастыруға мүмкіндік береді жасалған қосымшалар әдетте амалдар жүйесінің бір немесе бірнеше файлдарынан құралады біз осы бағдарламалық жасақтамалар туралы дәрісімізді келесі дәрісте жалғастыратын боламыз дәріс аяқталды сау болыңыздар